Ведергебурт солтүстік Қазақстан облыстық неміс мәдени орталығы жазушы, сыншы, аудармашы Геральд Бельгердің өмірімен шығармашылығын арналған конференция өткізді. Жиында қаламгерді көрген, таныс болған адамдар естеліктерін айтты. Жазушы аудармашы Геральд Бельгердің өмірі мен шығармашылығына арналған конференцияға Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелері, университет оқытушылары мен қоғамдық ұйымдардың өкілдері жиналды. Отырыста Геральд Бельгерді көрген таныс болған адамдар естеліктерін айтты. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті тарих және әлеуметтік гуманитарлық пәндер кафедрасының доценті Сабыр Ибраев Геральд Бельгермен оның әкесімен таныс болыпты. Бала кезімде Сергеев ауданы Тереңсай ауылына әкеммен еріп барғанда Геральд Бельгердің әкесі Карл Федорович Бельгерді көрді. Ол кісі сол ауылда фельдшер болатын. Геральдтың әкесі еңбекқор халық арасында сыйлы еді. Кейін конференцияға жиналғандар жазушы аудармашы Геральд Бельгердің өмірі мен шығармашылығына тоқталды. Геральд Бельгер Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетін бітірген. Еңбек жолын мектепте мұғалім болудан бастайды. Кейін Жұлдыз журналында әдеби қызметкер болып еңбек еткен. 50-ге жуық кітаптың авторы. Шығармаларын қазақ, неміс, орыс тілдерінде жазған. Оның туындыларын Людмила Бейлова құмарта оқитын көрінеді. Геральд Бельгер бала кезінен қазақ ортасында ер жетіп, қазақ халқына тән адамгершілік қасиеттерді бойына сіңіріп өсті. Сол болмысымен ол көпшілікке сыйлы болды. Бүгінде оның барша Қазақстан халқы мақтан тұтады. Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қызметкері Геральд Бельгер ақпанның 7-сі 81 жасқа қараған шағында жүрек талмасынан көз жұмды. Оны алматылықтар өз өтініші бойынша Кеңсайдағы зиратқа жерледі. Берік Қасен, Владимир Паравков, муниципалдық телеарна.